Assalamu alaikumdur, hayırlı gün. Benim isim Yıldız Bayırabay, Baytar Jasıldar Partiyası'nın müşesimin, Jıloy Turgunumun. Buna Basis Oil degen mekeme, bu bizim Jıloy'a ülken kasıret ekelip turgan mekeme. Halkta, turgun üylerden arasında halkta ulap atkan mekeme. Bu jönünde biz Jıloy halkı sotka da jazdık, sotta boldu. Birincisi distansiyadan halk ottu. En sonuncu gün kalganda Basis Oil apellyasyonuna berdi. Endi kazirgi jagdayda sol karalu üstünde Basis Oil'dun köçüwün talap etedi. Jumysyn toktatuwun talap etedi. Öytkeni halkta tikeli ulap otkan mekeme. Әл күнге шейін бұлар жұмыстарын тоқтатқан жоқ. Халықты ұлап, халық бұл жерде тұншығып отыр, уланып отыр. Тұрғын үй бар енді балаларда. Зардап дейтін жетеді. Бұл жерде дейді. Іс дейтін енді вообще жаздың күні адам форчка аша алмаймыз ана жерде. Форчка ашсаң шіріген жұмыртқаны іш шығады. Соны мен өзім тексерейін деп осы 2-3 күн болып барып келдім. Жаяу кәдімгі. Аты жөнім Тасболатова Дәмеш, сымпа тұрғынымын. Су жерде тұрғаныма 15 жылдай болып қалды. Со Базис Ойлдың иісі дейтін енді сөкет масқара. Я балалар дейтін қышыма ауру үстері. Со жүрек ауыратын балдар бар ішінде. Астма. Астма, демала алмайтын астма ғой. 615 тұрғынымыз. Аты жөнім Оля Кенжебаева. Мына шет жақта тұрамыз. Мына Базис Ойл деген мекеме мына тұншықтырып болды, ауа райын бұзып кәдімгідей адамдардың бәріне белгілі. Таңертең шықсақ иіс деген мүмкін емес. Грузовой машиналар деген түні күні жүреді. Ал ГАИ-ға да айттық, былай да тоқтаттық, бірақ ешқандай нәтиже жоқ. ГАИ келіп айтады бізге, мыналарда тоқтатуға праваларың жоқ, каждый үлкен грузовой машинаның құжаттары бар дейді. Иә, былай қарағанда. Ал көшіп келгеніме 11 жыл болды. Батпанақтай күйеуім осы жерге келіп әлсіреп вообще ауырып қалды. Мына